Қаза ораза мен Шәуәл оразасын бірге ниет етуге бола ма? Ассалаумағалейкум құрметті көрермен. Бүгінгі видеода көп адамды толғандыратын маңызды сұраққа жауап береміз. Қаза ораза мен Шәуәл оразасын бірге ниет етуге бола ма? Арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, видеоның таралуына үлес қосыңыз. Рамазан айы аяқталғаннан кейін көптеген мұсылмандар Шәуәл айының 6 күн оразасын ұстауға асығады. Бірақ кейбіріміздің Рамазаннан қалған қаза оразаларымыз болуы мүмкін. Осындай жағдайда адамдар екеуін бір ниетпен ұстасам бола ма? Алдымен қаза ма, әлде Шәуәл ме? Сауабы толық бола ма деген сұрақтарды жиі қояды. Бүгін осыны толық түсіндірейік. Алдымен Шәуәл оразасының маңызын еске түсіріп алайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадисінде, кім Рамазан оразасын ұстап, артынан Шәуәл айынан 6 күн қосса, 1 жыл ораза ұстағандай болады деген. Бұл өте үлкен сауап. Сондықтан мұсылмандар бұл мүмкіндікті жібермеуге тырысады. Бірақ міндетті ораза мен нәпіл оразаның үкімі әртүрлі екенін түсінуіміз керек. Қаза ораза бұл міндет, яғни парыз, ал Шәуәл оразасы нәпіл, яғни қосымша құлшылық. Исламда бір қағида бар: алдымен парыз, кейін нәпіл. Сондықтан көптеген ғалымдар ең дұрыс жолы алдымен қаза оразаны өтеу дейді. Енді негізгі сұраққа келейік. Қаза ораза мен Шәуәл оразасын бірге ниет етуге бола ма? Ғалымдардың пікірлері екіге бөлінеді. Бірінші пікір: кейбір ғалымдар, әсіресе Ханафи мазхабының кейбір ғалымдары, егер адам қаза оразасын өтеуді ниет етіп ұстаса, сонымен қатар Шәуәл айында ұстағаны үшін Шәуәлдің де сауабынан үміт етуге болады дейді. Бірақ негізгі ниет қаза болуы керек. Яғни сіз қаза оразамды өтеймін деп ниет етесіз. Ал Шәуәл айында ұсталғаны үшін қосымша сауап беріледі деп үміт етесіз. Бірақ бұл жағдайда толық Шәуәл оразасының сауабы алына ма? Бұл жерде ғалымдардың көпшілігі толық сауап үшін бөлек ұстаған абзал дейді. Екінші пікір: көптеген ғалымдар, соның ішінде Шафиғи мазхабы ғалымдары, қаза мен Шәуәлді бірге ниет ету дұрыс емес дейді. Себебі біреуі парыз, екіншісі нәпіл. Әрқайсысы бөлек ниетпен орындалуы керек. Олардың дәлелі: хадисте кім Рамазан оразасын ұстап деп айтылған. Яғни Рамазан толық өтелуі керек. Егер қаза бар болса, Рамазан толық деп есептелмейді дейді. Сондықтан олар алдымен қаза оразасын өтеу керек. Содан кейін Шәуәлдің 6 күнін бөлек ұстау керек дейді. Ең дұрысы әрі сақтық жол қандай? Ең абзалы алдымен қаза оразаларды өтеу, содан кейін Шәуәл оразасын бөлек ұстау. Бұл ең сенімді және ең сауапты жол. Бірақ уақыт жетпей қалса ше? Мысалы, әйел адам хайыз себебімен бірнеше күн қаза болып қалды. Шәуәл айы да тез өтіп бара жатыр. Осындай жағдайда кейбір ғалымдар қаза оразасын ұстап, Шәуәл сауабынан үміт етуге болады дейді. Бұл жеңілдік ретінде айтылған пікір. Бірақ мүмкіндігі бар адамға бөлек ұстағаны абзал. Тағы бір маңызды нәрсе: Шәуәл оразасын міндетті түрде қатарынан ұстау шарт емес. Оны бөлек-бөлек ұстауға болады. Мысалы, дүйсенбі, бейсенбі күндері, немесе айдың әртүрлі күндерінде. Сондықтан асықпай, алдымен қазаңызды өтеп, кейін Шәуәлді де
үлгеруге болады. Қорытындылайық. Бірінші, қаза ораза парыз, алдымен соны өтеу керек. Екінші, шәуәл оразасы нәпіл, бірақ үлкен сауап. Үшінші, бірге ниет етуге болады деген пікір бар, бірақ толық сауап үшін бөлек-бөлек ұстау абзал. Төртінші, ең дұрыс жол алдымен қаза, кейін шәуәл. Бесіншіден, уақыт жетпесе, қаза оразаны ұстап, шәуәл сауабынан үміт етуге болады. Аллах тағала ниеттерімізді қабыл етсін. Қаза оразаларымызды өтеуді жеңіл етсін. Шәуәл оразасының сауабынан құр қалдырмасын. Егер бұл видео сізге пайдалы болса, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.